23 маусым мемлекеттік қызметшілер күні. Аталмыш күнге орай аудан әкімі Еркебұлан Ихсанов көп жылдар бойы мемлекеттік қызметте еңбек еткен мемлекеттік қызмет ардагерлерімен және мемлекеттік қызметке алғаш қабылданған мамандармен кездесу өтті. Аудан әкімі алдымен барлық шақырылғандарды кәсіби мерекемен құттықтады. Ардагерлер алғаш қабылданған мемлекеттік қызметшілерге ақыл-кеңестерімен бөлісті. Мемлекеттік қызметкерлер ант қабылдады. Солардың бірі Санжар Айтуғанов, Батыс Қазақстан облыстық Жәңгірхан атындағы университеттің түлегі. 3 маусым күні аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөліміне бас маман болып қабылданды. Қазіргі кезде осы бөлімде танысып, қызмет көрсету жұмыстарымен білісіп, жас мамандармен көрісіп жатырмын. Мемлекеттік қызметке келген себебім, ең бірінші осы қызметімді мемлекеттік қызметтен бастап халыққа қызмет көрсетіп, осы қызметті сезінгім келді. Және де мемлекеттік қызметтің көптеген артықшылықтары мен кемшіліктері бар. Мемлекеттік қызметшілер ең алдымен жауапкершілік және де халыққа дұрыс қызмет көрсету және халықпен тығыз байланыс деп есептеймін. Мемлекеттік қызмет өмірлік ұстаным. Осындай атаумен мемлекеттік мекемелерде қызметімен көзге түскен Бөрлі ауданының мемлекеттік қызметшілерін марапаттау рәсімі болды. Сонымен қатар жыл басында мемлекеттік қызметшілер арасында өткен кітаппен 100 күн марафонының белсене қатысушылары бар. Ол Жарсуат ауылдық округі аппаратының бас маманы. Бүгін мен ант қабылдадым. Бүгін сонымен қатар ішкі саясат бөлім ұйымдастыруымен кітаппен 100 күн марафонына қатысып, белсене қатысқаным үшін алғыс хатпен марапатталдым. Аудандық экономика және қаржы бөлімінің басшысы Гүлнар Шамғонова Астана қаласында өткен әділетті Қазақстан патриоты конференциясына қатысып қайтты. Аудан әкімі Гүлнар Төлегенқызына әділетті Қазақстан патриоты төсбелгісін табыстады. Жиын барысында аталмыш салада жылдар бойы абыройлы қызмет атқарып жүрген, су тасқыны кезінде қызмет еткен мемлекеттік қызметшілерге мерекелік төсбелгі, құрмет грамоталары және алғыс хаттар табысталды. Сонымен қатар жас мемлекеттік қызметші Бөрлі ауданының ішкі саясат бөлімінің бас маманының атанасына аудан әкімі Еркебұлан Ихсановтың алғыс хаты табысталды. Қызым осы Бөрлі районында дүниеге келді. Қызылтау орта мектебінің 11 сыныбын аяқтады. 16 жылы Алматы қыздар педагогика университетінде түсіп, содан бері қарай осы салада жұмыс істеп жатыр. Қуаныштымын, көп-көп рахмет. Ауыл әкіміне рахмет айтамын. Алғысым шексіз. Рахмет. Сонымен кітаппен 100 күн марафонының жеңімпаздары марапатталды. Бірінші орында Приорал ауылдық округінің әкімі Дастан Ахманбетов, екінші орында Пугачев ауылдық округінің әкімі Мереке Изделеуов, үшінші орында Қарағанды ауылдық округінің бас маманы Дархан Ахманбетов иеленді. Жайнагүл Жеңісқызы, Азамат Бабағожиев, Қарашығанақ арнасы.